жасылықты, немене жасылық істеді? Кейбіреулер ұйықтап атады даже. Көңілім толмайды, білмеймін. Жоғарыда отырып ұйықтауды ғана біледі ғой деймін солар. Пока бәрі сөз жүзінде жүріп отыр ғой, ал енді былайша жақын атқарылған несін әлі пока байқалған жоқ әлі. Қолдарынан келгенше бәрін шешіп отыр ғой. Ай жоқ ау. Өйткені кеше референдумнан кейін енді іске кіріспесе бұға дейін бір жаңалық болған жоқ. Оны білмеймін не шешкен, маған шешіп не есіңізде қалды депутаттарыңыз? Есімде ештеңе жоқ. Депутаттардың ше? Қайсысы жақсылығын, қайсысының несі бар екен де даже шынымды айтсам ше уақытым жоқ соны білуге. Депутаттарға келетін болсаңыз, енді әр нәрсенің саласы әртүрлі ғой. Аман есен міндеттен аман есен шығып қазіргі таңда жұмыс жасап отырмын. Бірақ менің жақсы білетінім мәдениетке көп үлес қосты. Ондай біз вообще хабарымыз жоқ қой мен. Может быть, они работают, но как гражданин Республики Казахстан я прям результатов таких и не вижу. Нестиген. Хабарсыз. Хабарсыз. Я не слежу за этим просто, понимаете? Шыны керек, қандай заң қабылданыватыр, не болыватыр, оған қарауға да біздің мұршамыз жоқ, өйткені біздің ақшамыз жетпейді, жетпегендіктен аздан қара кешкеден жұмыстамыз. Қалай күн көріп отыр мысалы, құмшекөртті көтеріп отыр, продуктын көтеріп отыр мысалы, парламенттің отырған депутаттары. Мысалы бізге сол бір депутаттың отқан дұрыс қой, қаншама парламентті жинап алған, бәрі отқан кісілер олар. Ешқан депутат қарқ мысалы қандай жоқ. Халық нарғасын бе шынды керек. Парламент депутаттары өзінің кейде жұмыс атқарып жатыр деп ойлайсыз ба? Шын айтсам, қарым ашады. Депутат болғасын халықтың талабын орындау керек, халыққа жұмыс істеу керек. Қара бастарына жұмыс істеу керек. Қазір депутаттар халықтың жағдайын ойлап отқан жоқ па? Ойлап отқан жоқ. Осыған дейінгі істегендеріне мына енді жаңа Қазақстан болады деп жатыр ғой. Оған дейін істегендеріне көңілім толмады сөздің шындығы. Бұрынғы әрекеттерін көрмедім деп айта алмаймын, көрдім Құдайға шүкір. Қазақстан дамып келе жатыр. Бірақ әлде де шамалы-шамалы қимылдаса да тіпті жақсы болар еді деген ойдамыз енді.